Саламатсыздар ма балалар? Балалар, біз бүгін сендермен 10 сыныптың қазақ әдебиеті пәнінен парасат пайымы тарауы бойынша Оразақын Асқардың шетте жүрген бауырларға атты өлеңін өтетін боламыз. Сабағымыздың эпиграфы: ат айналып қазығын табар, ер айналып елін табар. Оқу мақсаты: шығарманың идеясын адамгершілік құндылық тұрғысынан талдау. Бағалау критерийлері: шығарманың идеясын адамгершілік құндылық тұрғысынан талдап, әдеби эссе немесе хат жазады. Ал балалар, біз сендермен ой шақыру мақсатында мақал мәтелдерді толықтырайық. Туған елдей ел болмас, ит тойған жеріне, кісі елінде сұлтан болғанша, аққу көлін аңсайды, отансыз адам. Жақсы балалар. Білгенге маржан айдарына көңіл бөлейік. Диаспора грек сөзінен шыққан, белгілі бір халықтың біраз бөлігінің өз елінен тыс өңірге орын тебуін білдіретін ұғым. Қазақ диаспорасы Қазақстан Республикасынан шет аймақтарда тұратын қазақтар. Қазақтар сыртқы шекаралардан өтіп, әуелі Қазақстаннан Қытайға, Орталық Азия мемлекеттеріне, Ауғанстан мен Иранға, одан әрі бүкіл дүние жүзіне тараған. Олай болса балалар, енді біз бүгінгі тақырыбымызға байланысты Оразақын Асқардың шетте жүрген бауырларға атты өлеңін мұқият тыңдап көрейік. Оразақын Асқар шетте жүрген бауырларға. Шет елге кетсеңдер де бауыр басып, құтты орын тепсеңдер де ауырласып, ата жұрт шақырады тұқымым деп, құшағын байтақ дала тауыңдашып. Бөленіп, онда бәрің байлық баққа, тіпті ие болсаңдар да атақ даңққа, бірге ұрпақ барсын жарқын болашаққа, бұрыңдар көшті ата мекен жаққа. Қазағың жетті ежелгі арманына, жағдайдың қарамаңдар бар жоғына, ілінбеу үшін елдік бірлік керек, ешқашан енді ешкімнің қармағына. Уақытша көрсеңдер де қиыншылық, мың артық күн кешуден қорқып бұғып, қожа боп өз жеріңде, өз еліңде, не жетсін тер төгуге соны ұғып. Астында өз аспаның, өз туыңның, өз ауа нәрін жұтып өз суыңның, қандастар қапы қалма орны бөлек, күнде өз ән ұраныңмен оянудың. Мәнге ие сәттерің көп елде өтетін, озбыр жоқ сыбағаңнан кендететін, бәріміз ұйымдасып көркейтейік қазақтың бейбіт дербес мемлекетін. Ал балалар, біз өлеңді мұқият тыңдап, мазмұнын түсініп алсақ, тапсырмалар орындауға кірісейік. Алғашқы тапсырмамыз: өлеңнің құрылысы мен көркемдік ерекшелігіне мән бере отырып, кейіпкердің айтар ойына баға беріңдер. Дескриптор ақынның өлеңін түсініп оқиды, өлеңнің құрылысы мен көркемдік ерекшелігіне мән береді, кейіпкердің айтар ойына баға береді. Бұл тапсырма бойынша Жансая жауап берсін. Бірінші тапсырма бойынша өлеңді Оразақын Асқардың шетте жүрген бауырларға деп аталатын өлеңнің негізгі идеясы шетте жүрген қарындастарымыз бен ағаларымызға арналған. Және қазақ халқы бұл бауырмашыл, өзінің сыйластығын ешқашан ұмытпаған, жанашырлығы мен өзінің тіпті басқа елде де тәнті болған деп айтсам да болады. Мен бұл өлеңге
Баға берер болсам, өте керемет жазылған өлең. Және де бұл өлеңді негізгі идеясы тақырыпқа да сай, яғни шетте жүрген бауырларға деп аталған өлеңнің өзі, яғни шетелдегі қарындастарымыз бен ағаларымызға арналып жазылған. Және бұл жердегі үтір нүкте барлығы дұрыс сақталған, және бұл жерде 1992 жылы жазылса да қазіргі қоғамға бір өзінің бір септігін тигізетін өлең деп есептеймін. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Өлең оқиғасын қара сөзбен баяндаңдар. Дескрипторы. Шығармада көтерілген мәселені анықтайды. Мәселеге қатысты жауабын қара сөзбен баяндайды. Екінші тапсырма бойынша дастанның жауабын тыңдап көрейік балалар. Оразақын Асқар атты атамыздың шетте жүрген бауырларға айтары жеткілікті. Абай атамыздың бірінші қара сөзінде айтылғандай, біз қанша қорлық көрдік, қанша қорлық көрмесек те, өз елімізде әрқашан бірге болуымыз керек. Қанша қырылыстық, таластық, шайқастық, айтыстық, сонда да біз бірге болдық, және соның арқасында біз қазіргі уақытқа дейін тірі қалдық. Осы сөзге келетін болсақ, Абайдың айтар сөзі: біз қашанда соғыстарға қатыспасақ та, айқастар мен шайқастарда болсақ та, өзіміздің бауырларымызды ұмытпауымыз тиіс. Егер де біз өз елімізді, өз жерімізді, өз туған орнымызды ұмытатын болсақ, біз өз тарихымызды ұмытамыз. Салт дәстүр, тарих бәрі ұмытылады. Сондықтан да әрқашанда өзіңнің тарихыңды, өзіңнің салт дәстүріңді, өзіңнің еліңді, өзіңнің жеріңді ешқашанда ешкімге бермеу керек, және оны әрқашанда қорғап, намыстығын сақтау керек. Соңғы тапсырмамыз рафт әдісі бойынша іске асырылмақ. Білім алушы шетелдегі бауырларға эссе немесе хат жазады. Тақырыбымыз отанға деген махаббат. Дескриптор. Тілдік орфографиялық ережелерді сақтай отырып, әдеби эссе немесе хат жазады. Тақырыптан ауытқымайды, өз ойын шығармашылықпен жеткізеді. Рафт әдісіне ұсынылатын тақырыптың бағыттары: отанға деген махаббат, туған елге қызмет ету, қазақ ұлтының имиджіне жұмыс жасау, ұлттық болмыс пен құндылықтарды сақтау. Осы тақырыптардың бірін ала отырып, эссе немесе хат жазамыз. Осы тапсырма барысында біз Аяужанның әсерлі эссесін тыңдап көрейік. Отанға деген махаббат. Мен отанды ата-анам, бауырларым, туып өскен жерім және бізді осы күнге жеткізген ата-бабаларым деп білемін. Еліміздің отан болып қалыптасуы жолында халқымыздың даналығы, ерлігі, қайсарлығы жатыр емес пе? Қазақ елі талай қиын қыстау кезеңдерден өтіп, бүгінде әлем таныған, терезесі ешкімге тең келмейтін жеке тәуелсіз мемлекет болып отыр. Бірақ бұның бәрі ақ пейілді аналарымыздың көз жасы мен ержүрек батыр азаматтарымыздың білек күшіне татиды. Отан десе бірінші көз алдарыңызға не елестетесіздер? Маған отбасым, бауырларым, туған туыстарым және Қазақстаным елестейді. Менің отаныма қызмет еткім келеді. Отанға қызмет ету деген тек әскери борышыңды өтеу емес, халқыңа, еліңе аз да болса пайдаңды тигізу деп білемін. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, отан үшін отқа түс, күймейсің деп. Шынында отаннан асқан қымбат ештеңе жоқ екен. Менің шырылдап дүние есігін ашқан ауылым отаныммен тең. Менің ауылым отанымның кішкентай бір бөлшегі. Осы кішкентай отанымның амандығы мен бірлігі мен үшін өте маңызды. Ион Вольфганг айтқандай, адамның бойындағы құрметтеуге тұрарлық ең ұлы қасиет өз отанына деген махаббат демекші. Өз отаныңа деген махаббатпен жаныңды қисаң, ол өзің үшін абырой. Отан үшін өлген адамның өзі өлгенімен аты ешқашанда өлмейді. Тарихта мәңгі сақталады.
Ал менің отаным Қазақстан. Мен Қазақстанда елде туып өскеніме мақтанамын. Ал Қазақстан елі мақтауға тұрарлық ел. Қазіргі таңда елімізде 19 миллионға жуық халық тұрады. Сол халықтың 150-ге жуығы өзге ұлт өкілдері. Және Қазақстан елі ешкімді ұлтқа бөлмей, өз бауырларындай көріп, қонақжай, ынтымағы жарасқан ел екенін дәлелдейді. Қазіргі таңда жер жөнінен де 9-шы орында тұрмыз. Айта берсең сөз жетпейтін еліміз ғой шіркін. Бірақ бұның барлығы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен қазіргі президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев аталарымыздың арқасында екені бәріне мәлім. 90 ауыз сөздің тобықтай түйініне келер болсам, мен әр адамның өзінің отанын шын сүйетін, құрметтейтін, бір сөзбен айтқанда отаншыл болғанын қалаймын. Ал отаншыл деген өз отанын жан-тәнімен сүйетін, тарихи тамырын, ғұмыр жолын, қадір-қасиетін терең түсінген жан деп білемін. Сондай-ақ Жансаяның шетелдік бауырластарға жазған хатын тыңдайық. Сәлеметсіздер ме шетелдік қазақстандықтар, аға әпкелерім қалайсыздар? Шетелдің табиғаты сіздерге ұнай ма? Дегенмен де біздің Қазақстан елі, туған елдеріңіз, одан асып барғандарыңыз дұрыс болмады. Бәрібір де сіздер басқа елге барғанмен де сол елге сіңіп кетесіздер. Дегенмен қазақ еліне жететін мемлекет жоқ. Сіздер келгенде қазағымыздың саны көбейіп, қазақша сөйлеп, ұрпағымыздың санын көбейтер едік. Ұрпағымыздың санын жалғастыратын іні-сілімдеріміз көп болар еді. Бізде ауа райы өте жақсы, керемет. Сіздерде қалай? Сіздерге қоятын сұрағым өте көп. Соның бірі, сіздер ең алғаш сол мемлекетке сіңіп кете алдыңыздар ма? Сіздерде ауырмаңыздар. Біздің ел тыныш, бейбіт бола берсін. Жақсы, сау болыңыздар. Аман-есен болайық. Міне балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйде Оразақын Асқардың шетте жүрген бауырларға атты өлеңін сатылай кешенді талдау жасап келеміз. Қош, сау болыңдар.